Я құрметті телекөрермен, дәл қазір сіздер тікелей эфирдесіздер. Дәл осында әуелеткен әннен кейін біз бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің қонақжай студиямызға келіп жайғасқан қонақ бар екен, таныстырып өтейін. Олжабай Сабырбек, яғни Алаш сыйлығының лауреаты, ақын, сатирик, Асқақ Темірдің Алмас қылышы кітабының авторы, журналистер, жазушылар одағының мүшесі, Оңтүстік Қазақстан қоғамдық саяси газетінің журналисті. Қош келдіңіз аға. Рахмет. Қайырлы күн, қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы, аман есен. Таңда ерте оятып алмадық па сіздерді? Жоқ, мен өзі әскерден жүргеннен алтыда тұрамын, сонда әлі сол алтыда тұрамын. Қалыптасып қалған режим дейсіз ғой. Қандай керемет. Жалпы енді марапатыңыз құтты болсын, естіп жатырмыз. Өте керемет үлкен сыйлық. Жалпы осы Алаш сыйлығының лауреатын алған кездегі әсеріңізбен бөлісіңізші аға, ол қандай керемет әсерге, қандай қалай қабылдадыңыз өзіңіз ол марапатты? Енді адамға жақсы деген жақсы сөз ғой енді. Жақсы деген адамды марқайтады. Жақсы болып жүрген әр адам тырысады. Ал енді мына Алаш әдеби сыйлығына келетін болсақ, бұл Қазақстан жазушылары арасындағы ең мәртебелі сыйлық. Жазушылар одағының өзі тағайындайтын. Бұдан басқа сыйлық жоқ. Ал енді мемлекеттік сыйлықтар бар, енді ол мемлекеттік сыйлықтар. Ол енді оның жөні басқа. Бұл әдеби талаптанып жүрген, әдеби ортада өзін көрініп жүрген адамдарға алатын сыйлық. Талайлардың қолы жетпей жүрген сыйлық. Сондықтан да осыны аласың дегенде, шын айтқанда жаңағы әйеліңіз егіз туып деген сияқты бір тосын жаңалық болды. Жаңалық болды ғой енді басында. Өйткені бұл күтпеген сыйлық болды. Мен енді жасыратын ештеңе жоқ, жұрттың бәрі талаптанады ғой. Мен осыдан 2 жыл бұрын алмақшы болған бұл ұсынылған тұғын. Ол кезде Ғабдеш Жұмаділов ағамыз көзітірді ғой. Сол кісіден баталып, ол кісі бір кепілдеме жазып беріп, Көпен Әбірбеков ағамыз жазып беріп, тағы сондай тілектестер жазып берген. Қабдеш ағамыздың көзі де кетті, бірақ ілінбей қалды оны. Ол жылы документ сол кезде комиссияның қолына дер кезінде тимепті. Құжаттар қабылданбай қалды. Құжаттарды қайтадан дайындау менің ойымда келмепті. Мынау әдеби жыл қорытындысы бойынша беріледі екен документіңді, құжаттарыңды жібер деді енді. Алматы қайда, Шымкент қайда енді, өздеріңіз білесіздер. Бір күнде жібере алмайсың. Әйтеуір мынау енді маған бұйырып тұрған бақ шығар. Мен әйтеуір сол баяғы жоғалып кеткен құжаттарым сол табыла кеткен. Мен осы оқырмандарын есіне салып қояйын. Ағылгек деген жинағым шығарғам былтыр. Сол Ағылгек бойынша ұсынам ғой деп жүрген өзім. Бірақ енді ол Ағылгекті оқып, оған пікір жазамын дегенше, оған 3 адамнан кепілдеме дайындаймын дегенше едәуір уақыт өтетін еді. Ана алдында Ақсақ Темірдің Алмас қылышы дегенге дайын не сол жаңағы жазушылар одағының секретариатында сақталып тұр екен. Әйтеуір сол жақтағы тілектес сәті түсті дейсіз. Сәті түсті, тілектес ағалар әйтеуір жоғалтып жібермей, архивті шаң басқан архивтерге аттандырып жібермей сақтап қалған екен. Сол тосыннан болды. Керемет. Иә. Иә, шынымен енді біреудің көбісінің бағына бұйыра бермейтін дүние ғой бұл. Керемет марапатыңызбен сізді тағы да құттықтап қояйық. Рахмет. Жалпы енді өзіңіз жаңа атап өткен Ақсақ Темірдің Алмас қылышы кітабын енді қазіргі таңда өзімізде оқып, оқырмандардың арасында өте үлкен сұраныста. Шыны керек, осы кітап жайында өзіңіз айтып өтсеңіз, автор ретінде не айтасыз дәл осы кітап жайында? Енді сіздер білесіздер, мына Шыңғыс хан туралы 1000-нан астам роман бар, иә? Оны кейін Ақсақ Темір, енді Әмір Темір ғой, енді біз Ақсақ Темір деп оны жағын аламыз. Көреген деген несі бар, ол кісінің аты бар жағы. Сол Әмір Темір жөнінде де көп, мысал үшін Ақсақ Темір, ненің Шыңғыс хан туралы 1000-дан роман бар дедім ғой жаңа. Соның ішінде ол туралы көптеген адам, мысал үшін Шыңғыс Айтматовтың Шыңғыс ханның Ақ бұлты деген повесі бар, кішкентай ғана. Ал енді 1000-дан романнан кейін кішкентай повестің не керегі бар еді деп ойлауларыңыз мүмкін. Рахымжан Отарбаевтың Шыңғыс ханның көз жасы деген кішкентай ғана повесі бар. Сонша, ал енді Ақсақ Темір деген 1000-дан кітап бар, енді білесіздер. Ең соңында мына өзіміздің ағамыз
Еркінбек Тұрысовтың Темірлан деген романы бар. Енді одан кейін оның бірақ енді кейіпкерді қанша жерде мысалы үшін кез келген кейіпкерлер жөнінде әр қырынан жаза беруге болады ғой. Мен де Ақсақ Темір кімнің Әмір Темір жөнінде көптеген оқыдым. Ташкентте музейінде болдым. Бір ой келді. Енді ой деген бірден туа салмайды ғой. Мысалы үшін Әмір Темір 27 мемлекетті басып алған сондай жау жүрек адам. Ешқандай жеңіліп көрмеген. Ол жағы мына өзіміздің мына Темір совхозынан, қазір Темір совхоз дейміз ғой, Темір ауылынан. Темір ауылы. Иә, аттанып бара жатқанда сол жерде кенеттен қайтыс болады. Кейінгі ғалымдар, ол мына зерттеушілер Қытайдың екі шаштыразы соның қолы сеніне кіріп, сол кетер күні шашалдыратын болған ғой енді. Сонда ана жағы ұстараға жыланның уын шашып беріп, сонымен шашын алғанда сөйтіп қайтыс болған деген бір деректі соңғы кезде оқып жүрміз. Енді Әмір Темір өте күрделі тұлға ғой. Осындай күрделі тұлғаның бір адам білмей, адам ашпаған, адам білмеген бір нелер болады, сырлар болады. Ешкімнен қорықпаған. Енді Әмір Темірді сіздер оқыған болатын болсаңыздар білесіздер, ол қасқырлардың ұясында жатып кішкентайынан, 12-13 жастарынан қасқырлардың ұясында болды. Сол кездегі жағы нелер толап, әр өткен бір өткен тоналып, соны күн көрді. Үлкен үлкен мемлекеттерге қарсы шықты. Оның жан жау жүректігінен ешкімнен қайтпайтындығын біліп, ол жай ғана көмекшіліктен әмірдік неге жетті. Ол өзін қан деп жарлаған жоқ. Ол Шыңғыс ханның тұсында қан дегенді алуға болмайтын болып өзін әмір деп жарлады, оны білесіздер. Енді сондай 27 мемлекетті басып алған, ешкімнен қайтпаған қасқырлардың ұясында қасқырлармен бірге жүріп өмір сүрген Әмір Темірінде бір сескенетін тұсы болу керек қой деген бір жүректе ойланып қалды. Ал енді оның қай жерде туылғаны, қандай рудан шыққаны, кімменен дос болғаны, кімді айдап салып, кімді жеңіп қойғаны жөніндегі ол тарихтан бәрі белгілі. Оны қайталағаннан ешнәрсе жоқ. Бірақ дегенменен де сол оқиғаларға оралып. Әркім әр қырынан жазады ғой мысалы үшін. Соны орала отырып осы Әмір Темірдің басқа бір жүрегінің бір сондай қатал жүректің ішінде бір мейірім бар ма екен, бір шуақ бар ма екен деп іздеп көргенде ол шуақ табылды. Табылды. Ол деген махаббат. Ол махаббатқа ғана шөлдірген екен. Ол махаббатты ол өзінің айналасындағы өзінің сүйікті жарларынан алған екен. Өйткені соншама шайқаста сонша кез келген адамның жүрегін қатайтады ғой енді. Кез келген адамның мына небір баскесерлердің басын кесіп алғанда, қан шапшып жатқанда қаймықпаған жүрек, иліппеген жүрек сол енді бір кішкентай ғана нәзік сезімге олардың да жүрегі бар екен айтқым келді ау деймін. Соны айтқым келген түсінді ау деймін жазушылар адамдарда. Осы ғой енді. Керемет аға, тамаша бір тап келіп тұрғанын қараңызшы. Мен де дәл сол Темір ауылының тумасымын. Тамаша. Керемет, осы кітап, осы сіз келіп жатыр деген кезде, Ақсақ Темірдің алмас қылышы деген оққан кезде бір қатты таңырқағаным бар тұғын. Мәссаған, осы кісінің, осы кісімен жүзбе-жүз көздесетіме қатты таң қалдым. Өйткені Ақсақ Темірдің енді ауылынан болғаннан кейін Темірдің жалпы кез келген ерлігін естіп өштік. Жалпы ол кісінің қандай адам болғанын, жалпы кейбір деректерде аға, енді сіз жақсы ол кісіні білгендіктен, былай сізден сұрайыншы. Бір кейбір әдебиет жүздерінде айтып жатады, бір өзбек бауырларымыз айтып жатады, бұл Ақсақ Темір біздің елдің адамы деп. Енді түрлі осындай деректерді естіп аламда, ол кісінің ұлты нағыз қазақ болған ғой, ә? Жалпы біз енді Шыңғыс ханды қазір қазақ қылып жатырмыз. Оны қазақ қылып еді, енді қазақтар енді оны руларын әркім өзінің руына тартып отыр. Қияттан тарап тұрады, бір Қоңыраттан тарап тұрады. Мынау Мақтарал ауданында бір Қоңырат ағамыз бар. Ол енді дәл Шыңғыс хан Қоңырат болған деп кітап шығарып үлгерді. Бексұлтан Нұржекеев ағамыз ол қазақ болған, оның тұрған жерлерінің бәрі мынау Алматы облысындағы өзендер, көлдер, оның тұрған жерлерінің бәрі ат келіп тұр, ол қазақ дейді. Ал шын мәнінде осыдан 12-13 ғасырлар бұрын біздің жалпы қазақ, өзбекті бөлінбеген ғой, жалпы сақ түрік тайпалары, иә. Міне осыларға келгенде бұлар жалпы алғанда біз түрік тектес халықпыз ғой.
Türk tektes halkımız. Ana özümüzün kendi Türkiye'nin memleketlerde özümden Türkiye'de buldum. Olar özümden Sırp oyundan gittik deydi. Bizim yetkim. Ama ikinci tabi aytat biz Altay tağından ketkenbiz deydi. Ata yurtumuz o Kazakistan deydi. Türkiye Türktür. Al sol sıyakta o kişilerde tırı bulatın bolsa ata yurdu o sene koy. Ütkeni Aksak ne Emir Temir Şıngıs Khan'dan keyin oturarda Astana kılıp turgan. Onun keyin Samarkand'da Astana yetken onu bilesizler. Sonuçtan ol jalpı bizge Türk destesi memleketlerge ortak tulga. Ol endi özbek ağayındar bizim endi ağayın kandas tuskandarımız koy. Ешқандай көп бөлемесін алпамыз батырымыз тартып алды ғой. Иә. Бұнда бердік енді. Кеше Сабыр Рахимымызды алып қойған. Оны қайтарды енді. Бір күні тарих өз шындық ашылады. Мүмкін бұнда қайтарар, қайтармаса өз ағайындарды бөтеніміз емес. Мына қазақтар мысалы үшін бір нәрестесі болмаған балаға өзі ағасы болмаса інісі береді ғой орны басып. Иә. Сол сияқты біз бауырым соны бердік деп есептейік. Сол сияқтың адамы болып жүрсің енді. Не деген мәрттік деп қояйын да. Керемет. Расымен де нағыз жауап талғандай болып отырмын енді. Әйтпесе осы бір даудың ортасында қалған кезде не айтатынын білмей қалатынмын ғой енді. Сен темірдің тумасысың ғой. Айтшыға не деген кезде не айтатынын түсінбей ойланып абдырап қалатын едім. Жалпы аға енді көптеген шығармаларыңызды оқып біліп жүрміз. Сатирик ақын ретінде жақсы танимыз, жазушы ретінде. Сонымен қатар енді алда жоспарларыңыз жайлы сұрайықшы. Қандай ерекше тың туындылар шығару жоспарда бар? Қандай бір ерекше нелер, дүниетанымы кең дүниелерді шығару жоспарда? Енді жазушының жеберханасы көбінесе қыздың жүрегі сияқты құлыптаулы болады. Өйткені өмірге әкелмеген нәрестеңді ұлыма қызба айтамайсың ғой. Сол сияқты да. Ол әптен піседі, ол енді өмірге келеді, қағазға түседі. Одан кейін оны жақсылап пісіріп, одан кейін дайын болды-ау дегенді ұсынасың. Ал енді ешқандай құпиясы жоқ, бірақ сонда да мен бір қырандар мен жыландар деген бір роман бастап едім. Тамаша. Бұнда мынау қоғамдағы түрлі оқиғалар, мынау енді қоғам болған екен әртүрлі оқиғалар болады ғой. Оның ішінде махаббат та бар, кландардың арасындағы соғыс та бар. Әлгі Расул Хамзатовтың бір керемет өлеңі бар. Соны оқыған екен осы повест романның аты солай туды. Кавказдықтар аңыз етіп айтады. Ең бірінші жаратылған қыран деп. Үнділіктер аңыз айтады, ең бірінші жаратылған жылан деп. Мен айтамын, адамзаттың күшімен ең бірінші жаратылған адам соңынан бірі оның кетті оның жылан боп, бірі оның кетті оның қыран боп дейді. Көрдіңіз бе? Адам, бірінші адам боп жаратылады. Мінезіне, ортасына байланысты біреу жыланға айналады, біреу қыранға айналады. Менің романымда айтатын сөз осы. Айтып қойдым мен. Оқымай қоямын. Оқымай қоямын қайда мен қорқып отырмын. Тамаша. Енді азығасыға күтетін болдық қой. Ана бір әлгінде бір сөз бар ғой. Білгі бір мақсатына біреу өрмелеп жылан да шығады, қалықтап қыран да шығады деген осы сөзге бір сайып кеп тұрған сыңайлы. Тамаша. Асыға күтетін боламыз. Құдай қаласа шығып жатса, көрерменмен дәл осы Таң нұр ұстаз ақпарат бағдарламасының студиясында бөлісетін шығармыз аға, иә, енді эксклюзив жасап. Иншалла сол күнге жеткізсін. Сол күнге жеткізсін. Келесі сұрағым аға, енді өзіңізді Оңтүстік Қазақстан қоғамдық саяси газетінің журналисті ретінде жақсы білеміз. Журналист ретінде көптеген саяси мақалалардың автор ретінде жақсы танимыз. Енді сұрай кетейін, қазіргі қазақ журналистикасына қандай баға берер едіңіз? Жалпы қазақ журналистикасының халі қандай? Қазіргі жаңа толқын, мысалы, мәселен біздер деп айтып қояйын. Соларға көңіліңіз тола ма? Одан кейін қазір енді салалық журналистика деген бар, журналистикада енді Қазақстанға бертін келіп жатыр. Енді сол салаға қалай көз қарасыңыз қалай? Енді журналистика мен әдебиеттегі егіз аған егіз тулыны жаратылыс қой енді. Екеуі де сөз өнері. Екеуі де шеберлікті, екеуі де тіл байлығын қажет етеді. Бірақ енді мен енді
onca yıl jurnalist olup kep, кийинги толкундарды нагысам алардын көбүн ауыр алып калуу мүмкүн. Кийинги толкун мына кеп аткан жерлерибиз журналистиканын азыр кадыры качып барат. Муну жасырууга болмойт. Бул коомдун эң бир ауыр нерсеси болсо, ошону сезгендиктен өкмөттө бухралык акпарат жөнүндөгү заңды кайта карауга мына Елбасы президентибиз Касым Жомарт Токаевдин кечеги сунушу менен жарлык болсо Bukharalık akbarat yönündeki zan kayıtta karalı batır. Şimdi onu özleriniz bilesiniz. Al şimdi bu jurnalistika degen tek kanın bayanda ömes. Bu keşege Kengis hükümetin kezinde bizde Oçerk degen janır boldı. Oçerk degen 300 yol endi. 300 yol degen özleriniz bilesiniz. Gazetin betindeki 300 yol. Sonda adamın bükül karakterin enbekteki son aşan. Son 300 yol. Niye bir talantlı yazıcılarımız sol Açerkistler kerimet Мысалы үшін Орылхан Бөкеев керемет черкес болған. Ал енді әдебиеттегі қолтаңбасын көріңіз. Өзіміздің осындағы Мархабат Байықты ағамыз керемет черкес. Әдебиеттегі қолтаңбасын көріңіз. Міне осындай адамды ең алдымен сөз өнеріне бейімдеуші еді қазіргі нелер мына блогер деген бір жақсы нелер шықты бізге жаңағы. Жаңа мамандық дейміз ба, қарсылас дейміз ба, соперник дейміз ба, әйтеуір. Рас. Солар енді небір қойыртпақты жазады, сөйлемнің құрылысын білмейтін, кейбір сөйлемнің қадірін білмейтін адамдар. Сауаты. Сауат нелер жоқтар. Кейбір сөйлемдерін оқып отырсаң, енді қазақты біз енді қазақ тілін көркейтемін деп жатырмыз ғой, енді қазақ тілінің көркейтемін ашамыз деп отырмыз. Ал енді жаңағы қысқа баратырмын, келатырмын деген сияқты бір қасаң тілдермен Телеграптың тілімен жазған сол қалыптасып кетеді. Мен осы бір мотивация деген сөзге түсінбеймін негізі. Мотивация. Мотивация дегенге сөзге мен не екенін білемін де енді. Бірақ мен қабылдай алмаймын оны. Бірінші біреуге бір нәрсе мен мотивация алдым дейді. Мен мотивация. Енді былайша айтқанда шабыт қой біздің тілімізде. Жоқ, шабыт қой. Ей, соны неге біз шабыт әсер деп айта алмаймыз, а? Қайдағы бір шетелдің бір қоқыс сөзін тауып аламыз да соны сіңіріп жібереміз. Бір неше түрлі сөйлемдер қазақтан алып, қазақтың тілдері шетелдің жаңағы кез келген сөздерімен баймайды ғой. Біздің көне сөздерімізде ата бабаларымыздан қарағанда несі асыл сөздер жатыр. Соны неше теңеулер жатыр. Неше түрлі бір әлгі құйқалы сөздер жатыр. Сол құйқалы сөздерді аршып алудың орнына біз кәдімгі бір мотивация тағыды не дейді осы сияқты универ деген сияқты бір қысқартып жаңағы осындай бір сөздерге құмартпыз ол бір қазақ тілін ол ешқандай байытпайды менің ойымша одан біз жаңағы қазақ тілді жаңағы қорытпақ тілге айналдырамыз да қоямыз өзіміздің қазақ тілінде сөйлейік өзіміздің қазақ тілінде ойлайық қазақ тілінде жазайық сонда біз қазақ боламыз сонда біздің тіліміз әдебиетіміз өркендейді ал енді жаңағы шетелдердің тіліне кәдімгі сіңіріп алған сөздердің бәрін қолданып шығарма жазсақ ол не болады оны қалай өзгертеміз аға енді оны мінекей ғалымдар әдебиет зерттеушілері біз сияқты журналистер өзіңіз сияқты әдемі қыздар осыны айтып отыру керек ортада сонда кішкене бұрылатын болуымыз керек шетелдің қаңсығын таңсық көрмейік дейсіз ғой осындай бір керемет сөз бар еді иә біреудің қаңсығын біреуін таңсық көрмейік өзіміздің қазақтың сөзі бай мысалы үшін біз самолет деп келдік та ұшақ дегенді алдық ұшақ деген түріктің сөзі екен бірақ тамаша нәрсе ғой ешқандай несі жоқ қой біз самовар дегенді самаурын қылып алдық кроват дегенді кереует қылып алдық иә керемет қазақ тіліне аударып ал енді трактор деген аудар десе қалай аударамыз аудара алмаймыз ғой трактор иә ал енді мотивация біреудің бір сөзі естіп алсақ соны сіңіріп жаңағы тықпалап жаңағы сыңырамағанның өзінде де жаңағы зорлап тығып жібергендей нәрсе де бұлар осындай бір сөздер ол енді қазір біраз есіме түспей тұр енді бірақ осындай біздің қазақтың арасында екінің бірінде қайта қайта қолдана беретін сөздер көп күнделікті да оны қоюымыз керек осындан арысақ дейміз тағы иә сол кейінгі толқыннан дәл осы жаргон сөздер деп те айтуға келе ме екен енді келмей ма білмеймін осы сөздерді арылту керек деп ойлайсыз ғой жаңа соңғы сұрағым енді салалық журналистикаға көзқарасыңыз қалай енді салалық журналистика болғанда енді
Her türlü mamantıları bulunduğun mesela şimdi. Birileri mesela dərger deyiz alanımızda. Dərgerden önce bir neşe bölükü bölünür. Kirurg buladı, bir oku göz demdeydi. Bir oca kulak demdeydi. Bir oca bağır demdeydi, bir oca jürek demdeydi. Sosyalde, özü jurnalistikada da salalık olup, her kaysın gözünün bir belgülü bir tahribin. Mesela şimdi ekonomikanı. Ekonomikanı mıktı biletin. Sonu taldap, jılgı neyden şakıp verip, okurmanga dəl tüsündüre biletin. Jurnalist dayındap çıkarsa, ol keremet bolat. Onun keyin jağı ädebiyet salasının jetip biletin. Mına kazir endi kanşa degen menen biz endi şetelden jağı tilin almagan menen biz onun ädebiyetinen mına әлемдік классикалардан жан-жақты билимиз керек қой енді қанша деген менен. Жағы түп тұқияна дейін оқымақсақ та әйтеуір атақтыларынан сол сияқты мына әдебиетте де сол жағы әдебиет жағын жақсы білетін адамдар сол әдебиет жағын меңгерсе, оның кейін жағы ауыл шаруашылығы бар. Ауыл шаруашылығының өзінде пәленбай неге тармақтарға бөлінеді мысалы үшін? Ішінара. Иә, ішінара. Ауыл шаруашылығы, мал шаруашылығы, егін шаруашылығы. Onun için jağı kürüşü var, bidayı var, arpası var. Var. Sonun bärinin teknologiyası, yegüü, kultivasiyası bär bölük. Sonun bärin olsun. Jalpı jurnalistika degen özü bir barlığından kamardar bırak tük bilmeytin mamandık koyun dışına aytkanda. Basın gana şalıp koyu salatın desin. Bärin bilet de ötkene, onu jazı kürüp. Mesela için maqta şarbaşılık jazın jazılısı, sonu maqtanın kanday dəri beret, onu kay vaqta қай уақыттан бастап жағы егет, қай уақытта суара соның бәрін білесің ғой енді. Адамды да білесің, мынаны да білесің да. Бірақ айналып келгенде соның бәрін білгеннен кейін өзің басыңда түк қалмайды. Өйткені мынау бас деген компьютер емес ол. Жартысын қабылдағанда жартысын өшіріп тұрады. Соны ал енді бір ғана мамандыққа жаңағы салалыққа дайындалса, ол енді соны меңгереді, жаңағы әбден соның маманы болып шығады. Керемет. Yeah. Тамаша. Кейбір оқып жүрген кезде айтушы еді, шетелде әр саланың өзінің, яғни мысалға сен дәрігерсің бе? Дәрігерлер ғана, дәрігерлер туралы жаңағыдай шығармалар жазады екен де. Яғни журналистер тек күнделіктерінде ақпарат берумен ғана айналысатын екен де, ал жаңа дәрігерлер дәрігерлердің мақаласын жазады, экономистер экономистердің мақаласын жазады, әркім өз саласына сәйкестендіріп жазып ала жатады екен. Өте дұрыс. Енді әркім бұл жақта енді менталитет басқа, не басқа деген сияқты. Мүмкін Қазақстанда келесі уақыттарда салалық журналистика дамып қалар. Тамаша. Аға, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғысымыз шексіз, марапатыңыз тағы да құтты болсын. Рахмет. Сізбен дәл осындай емен жарқын тағы да кездесулердің болатынына күмәнім жоқ. Енді қазір бізді таңдап, бізді тамашалап отырған көрермендерімізге таңғы тілегіңіз болса. Енді таңғы тілек, мына біз ел президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев екінші Қазақстан, жаңа Қазақстан құрамыз деп жатыр. Бұл жаңа Қазақстан, жаңа Қазақстан деп айқайлай берудің керегі жоқ. Біз бәріміз жаңаруымыз керек. Жаңару деген ішкі тазару, ағайынға деген, мынау елге не берсем деген жағы көзқарас, адалдыққа мына жемқорлық сияқты, сыбайластық сияқты нәрселерден арылып Қазақстанды қайтсек біз көркейтеміз деген жаңағы көзқараста болған болсақ, біз жаңа Қазақстанды сонда құрамыз. Сондықтан біздің президентіміздің алып отырған бағдары, мына ертеңгі референдум ата заңға байланысты, бұл керемет нәрселер. Біздің алдымызда жаңа өмір күтіп тұр, өзгеше өмір күтіп тұр. Сондықтан мына Қазақстанның алдында бір жаңа бір болашақ, жаңа бір көкжиек ашылған сияқты, ашылып келатыр сияқты емес, ашылып келатыр. Міне осы көкжиектерді бәріміз әр отбасында бақыт, қуаныш, шаттық болсын, еліміз тыныш болсын, мына сыртқы жауларымыздан, басқа ішкі жауларымыздан аман болайық. Ел тыныш, жұрт аман, тек қана осы жақсы күндерде жүздесіп тұрайық. Керемет. Рахмет аға, тағы да алғысымызды білдіреміз. Иә, құрметті телекөрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Бізде әлі де қызықты тыңдеректер өте көп. Ендеше келесі кезекті өлеткен әсем әнге берейік. Оңтүстік телеарнасы қосулы болсын.